Ассаламу алейкум. Армысыздар жетісу арнасының көрермендері, эфирде зерде интеллектуалды ток-шоуы. Қадырлы көрермен, жобаның басты мақсаты облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Бас жүлде, яғни бірінші орын алған оқушыға 2 миллион теңге сыйлық беріледі, екінші орынға 1 миллион, үшінші орын 500 мың теңге. Демеушісі Алматы облысы әкімі. Құрметті оқушылар, қош келдіңіздер. Ал сіздерді алдымен таныстыра кетейін. Жеңіс бүлдіршін Көксу ауданы Қадырғали Жалайри атындағы орта мектеп гимназиясы. Және де Мұхаммед Бай Нартай Талдықорған қаласы нөмір 20-шы мектеп. Әсенбаева Аяжан Қаратал ауданы Кәлпе орта мектебі. Берік қызы Дина Талдықорған қаласы нөмір 5-шы мектеп. Оқушылар, сіздерге және де көрерменге мен хабарландыру айта кетейін. Бүгін Исхан Сая және де Абылханов Мәди есімді шәкірттер сіздердің қатарларыңызда тұрып, сайысқа қатысу керек болған. Бүгін өз еріктерімен сайыстан бас тартты. Оның ішінде отбасылық жағдайлар да бар. Олай болса, төртеуміз сайысты жалғастыра береміз. Мына қарағаптың ішіндегі тастар арқылы білейік, қайсыңыз қай мінберге орналасасыздар. Ал бастайық. Бүлдіршін. Номер 1-ші. Номер 4-ші. Номер 3-ші. Номер 2-ші. Құрметті оқушылар, бірінші кезең бәйге. Бәйгенің ережесі, менің қолымда 15 сұрақ бар, және де сіздерге жауап беруге 1 минут уақыт беріледі. Бұл жерде енді білім ғана емес, жылдамдықты сыналады. Бірінші мінберде орналасқан бүлдіршін дайымыз ба? Дайымыз. Ал сәттілік. Сөйлемдегі ойға айтушының көзқарасын білдіретін оқшау сөз. Одаға сөз. Қыстырма сөз. Қыстырма сөз. Ғалымдар көне түркі жазуларына қандай атау берген? Руна жазу. Дұрыс. Алтын орданың негізін қалаған хан? Батый хан. Дұрыс. Шектеусіз, периодсыз, ондық бөлшектер қалай аталады? Шектеусіз, геометриялық. Иррационал сандар. Түйнек арқылы көбейетін өсімдік? Келесі. Атом ядросында 11 протон, 12 нейтрон бар элемент. Білім, келесі. Период грек тілінен аударғанда қандай мағына қатар, береді? Қатар тартып деген. Топырақ туралы ілімді дүниеге әкелген атақты орыс қалы ма? Айтушының көңілгейін, әр түрлі сезімін, эмоциясын, дұрыс. Бауыржан Момышұлының ұшқан ұя роман мажар тіліне аударған ғалым. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі ең негізгі бөлме? Кітапхана. Дұрыс. Үш бұрыштың төбесінен қарсы жатқан қабырғасына түсірілген перпендикуляр. Биіктік. Дұрыс. Биологиялық және географиялық ғылымдардың тоғысқан саласы. География. Ой, қандай дедіңіз? Қайталаңызшы. Биогеография. Биогеография. Бүлдіршін, 1 минут уақыт, 13 сұрақ қойып үлгердік, 5-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Жалғастырамыз. Екінші мінберде Дина дайымыз ба? Иә. Yeah. Сәттілік. Құрлаулы сөйлем мүшелерін атаңыз. Бастауыш баяндаушы. Дұрыс. Мұхтар Әуезов қай жылдар өмір сүрді? Келесі. Алғашқы кезде қазақ атауының орнына қолданылған сөз. Дұрыс. 100 килограммға тең салмақ өлшемі. Центнер. Амеба қандай жолмен көбейеді? Екіге бөліну арқылы. Дұрыс. Радиоактивті құбылысты ашқан ғалым. Беккерель. Дұрыс. Инерция латын тілінен аударғанда қандай мағына береді? Әрекетсіздік. Каспий маңы ойпатымен Мұғалжар тауы аралығындағы үстірт қалай аталады? Орал. Жем. Тұрлаулы сөйлем мүшелерін атаңыз. Бастауыш баяндаушы. Қан мен тер романының авторы кім? Әбдіжәміл Нұрпейісов. Дұрыс. Сығанақта мешіт медреселер қай ханның тұсында салынды? Әбілқайыр. Ерзен хан тұсы. Пирамиданың бүйір жақтары қандай фигура? Үшбұрыш. Төбес ортақ үшбұрыш. Оттек және қоректік заттармен қамтамасыз ететін ұлпа? Келесі. Қан. Күкірттің жануы, сүттің ашуы қандай реакцияға жатады? Келесі. Химиялық реакция. 1 минут уақыт берілді, Дина. 14 сұрақ қойып үлгердік. Қасиетті сан, 7 ұпай жинапсыз, тамаша. Жалғастырайық. Кезек бізде Аяжан. Дайымыз ба? Иә. Yeah. Ал сәттілік. 6-шы сөзі қандай сан есім? Реттік. Дұрыс. Міржақып Дулатов қай жылы дүниеге келген? Еуропаға жорықты бастаған моңғол ханы? Келесі. Барлық қыры тең үш бұрышты пирамида? Тең берілі үш бұрыш. Тетраэдр. Дауылпаз қандай жерлерде мекендейді? Шөлді. Шөл.
сулы батпақты жерлерде. Су қандай металдармен әрекеттеседі? Сілтілер. Активті металдармен. Электр тізбектің магниттік қасиетін сипаттайтын. Су толық алмасу үшін ең көп уақытты қажет ететін гидросфераның бөлігі? Атмосфера. Мұздықтар. 2-3-тен 5-6-дан сөздері қандай сан есім? Реттік. Топтау сан есімі. Тулаған толқында повесінің авторы кім? Мүсірепов. Дұрыс. Атилла операсын жазған итальян композиторы? Джузеппе Верди. Дұрыс. Көп бұрыштың іргелес емес қабырғаларын қосатын кесінді? Келесі. Адамдарда сирек кездесетін қан ұйым айтылады. Гемофилия. Гемофилия. Дұрыс. Аяжан, бір минут уақыт ішінде сізге 13 сұрақ қойып үлгердік, 4-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырамыз. Нартай, дайынбыз ба? Дайын. Сәттілік. Атмосфераның төменгі қабатындағы су буының қоюлануы. Бұлттар. Дұрыс. Заттың қимылын ісін күй жайын білдіретін сөз табы қалай аталады? Етістік. Дұрыс. Шу өзенінің бойында дүниеге келген ғұламан атаңыз. Дұрыс. Математикада екі қатынастың теңдігі не деп аталады? Пропорция. Дұрыс. Қанның құрамына кіретін жасушалар? Эритроциттер, гемоглобин. Лейкоциттер. Атомдар біріккенде не түзіледі? Молекула. Дұрыс. Жиіліктің өлшем бірлігін айтыңыз. Герц. Дұрыс. Тар жол тайғақ кешу романының авторы кім? Сейфуллин. Дұрыс. Қазақстанның су энергетикалық ресурсқа бай өзені? Ертіс. Дұрыс. Есім сөздердің орнына жүретін сөз табы? Стеу. Есімдік. Қаңлы билеушісінің титулы? Хан. Дұрыс. Көп жақтың бір жағының бойында жатпайтын екі төбесін қосатын кесінді? Келесі. Ағзаның құрылысы мен пішінін зерттейтін ғылым саласы? Келесі. Бірде атомдар біріккенде қандай заттар түзіледі? Жай заттар. Дұрыс. Динамика. Грек тілінен аударғанда қандай мағына береді? Қозғалыстағы бірдеңеге әсер етуі. Күш. Күш дейін. Сонымен бір минут уақыт берілді. Нартайға 15 сұрақтың барлығын қойып үлгердік, 10 сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Ал енді аламан. Құрметті оқушылар, аламанның ережесін жақсы білесіздер. Тетікті басып барып жауап береміз. Дұрыс болмаған жағдайда мен қарсыластар деп атайым. Сол кезде қарсыластарға бір ғана мүмкіндік беріледі. Баршаларыңызға ортақ 30 сұрақ. Дайынбыз ба? Өткен шақ түрлерін атаңыз. Бүлдіршін? Өткен шақ түрлері ауыспалы өткен шақ, жай өткен шақ. Жай? Жай өткен шақ. Қарсыластар. Нартай. Ауыспалы өткен шақ, және тура өткен шақ. Жоқ. Жедел өткен шақ, ауыспалы өткен шақ, және бұрынғы өткен шақ. Үшеу. Жалғастырамыз. Махамбеттің мұнар күні атты өлеңі кімге арналған? Дина? Исатайға арналған. Исатайға арналған. Қабылдаймыз. Темір дәуірінде кең тараған сал. Нартай? Атта езбен бірге көмі. Бірге көмі. Яғни аттарын бірге көмі. Қабылдайық. Төрт бұрыштың. Ішкі бұрыштарының қосындысы. Дина? 360 градус. 360 градус. Саңырауқұлақ жасушасында не болмайды? Нартай? Вакуоль. Қалай дедіңіз? Жоқ, айтамын. Класс. Саңырауқұлақтың жасушасында не болмайды? Қарсылас. Дина? Хлоропластар болмайды. Хлоропластар? Хлорофил пигменті болмайды, хлоропластар болмайды. Енді қабылдасақ болады. Бір химиялық элементтің бірнеше жай зат түрінде болу құбылысы. Дина? Алатұрды өзгеріс. Дұрыс, бәрекелді. Ток күшінің шамасы мен бағыты уақытқа байланысты өзгермейтін электр тоғы қалай аталады? Дина? Тұрақты тоқ. Тұрақты тоқ. Қабылдаймыз. Климат сөзі грек тілінен аударғанда қандай мағына береді? Бүлдіршін? Ауа райы. Қалай? Ауа райы. Ауа райы. Дұрыс. Қабылдасақ болады. Бір буында неше дауысты болады? Нартай? Бір буында бір дауысты болады. Дұрыс, бәрекелді. Бізде енді 13 сұрақ. Бұл экран арқылы аудио сұрақ дейді. Таныс үн болса, тетікті басып барып жауап береміз. Бұл жерде де қарсыластарға міндетті түрде бір мүмкіндік беріледі. Thank you.
Я білдірсің. Қорқыттың кеймі. Қандай кей? Қорқыттың кей, атын білмейм. Қабылдауға болады, себебі бұл жерде автор табылып тұр. Тамаша, қорқыттың кейі ұшардың ұлуы атты екен. Жалғастырамыз. Махамбет, зілді сөздерін арнаған Султан. Нартай? Баймағамбет Султан. Тамаша, бәрекелді. Сарыарқаның ерте темір дәуірі ескерткіштері. Аяжан? Тасмола мәдениеті. Тасмола мәдениеті, дұрыс айтасыз. Аргументтің екі мәнінің айырымы. Дина? Амплитудасы. Амплитудасы? Өсімшесі. Өсімшесі дегеніңізді қабылдаймыз әрине. Үлкен қан айналым шеңбері жүректің қай бөлігінен аяқталады дейді. Аяжан? Сол жақ қарыншадан. Арпластар. Бүлдіршін. Жүректің оң жақ бөлігінен аяқталады. Оң жақ құлақша. Сұйықтың бет қабатында әрекет ететін күш. Бүлдіршін. Архимед күш. Архимед? Бет қабатында ма? Иә, сұйықтың бет қабатында әрекет ететін күш. Ауырлық күші. Қарсыласты. Дина? Қысым күші. Беттік керілу күші екен. Физика ғылымындағы жылудың жұмыс және басқа энергия. Дина? Термодинамика заңы. Термодинамика заңы. Дұрыс. Ауа массасының үлкен бөлігі орналасқан атмосфера қабаты. Нартай? Тропосфера. Тропосфера, дұрыс. Табыс септік тұлғасындағы толықтауыш. Дина? Тура толықтауыш. Тура толықтауыш, шарайыз. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Нартай? Абай Құнанбаевтың өлеңі. Қандай өлеңі? Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын біле тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгілінен кешермедім. Бәрекелді, қабылдаймыз. Жалғастырайық, біз қазір 20-шы сұраққа келдік. Фото сұрақ. Экранға назар аударамыз. Нартай? Қарахан кесенес. Қарахан? Кесенес. Қарсылас? Бүлдіршін? Түркістанда Ахмет Терезамен кесенес. А, жоқ, кесенес ма? Жоқ, құрметті оқушылар. Бұл қараша шана кесенесі екен. Жалғастырамыз. Жәңгір хан. 600 жауынгермен жоңғардың 50 мың. Аяжан? Орбұлақ шайқасы. Орбұлақ шайқасында, дұрыс. Тік бұрышты, үш бұрыштың екі қабырғасы. Дина? Пифагор теоремасы арқылы табылады. Иә, яғни ол қандай теорема? Пифагор теоремасы. Қарама қарсы катет арқылы гипотенузаны табу теоремасы. Бәрекелді, қабылдаймыз. Нефрон шумақтары бүйректің қай бөлігінде орналасқан? Бүлдіршін? Орталық бөлігінде. Қарсыластар? Аяжан? Сол жақ бүйрек, жаңа бүйрек астаушасында, яғни. Бұл, құрметті оқушылар, қыртысты қабатында екен. Оттегі организмнің қай жерінде тікелей сіңіріледі? Дина? Өкпе. Өкпе, дұрыс. Металдардан электр тоғы өткенде қандай құбылыс байқалады? Дина? Индукция. Магниттік өріс пайда болады. Магнит өріс пайда болады. Қабылдаймыз, магниттік жылулық. Климаттық картадағы ұқсас температуралар нүктесін қосатын сызықта. Аяжан? Изотерма. Дұрыс, тамаша. А дыбысының толық сипаттамасы. Дина? Езулік және жуан дауысты дыбыс. Дұрыс. Ақбілек романындағы Ақбілектің жеңгесін айтыңыз. Дина? Күлпаш. Қарсыластар? Нартай, Аяжан, жауап бар ма? Ақбілектің жеңгесі Ұрқия екен. Жалғастырайық. Екі дене арасындағы араға шықтық үш еселенсе, тартылыс күші, я Нартай? Үш еселенсе, тоғыз есе кемейді. Дұрыс айтасың, тоғыз есе кемейді. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Сутек атомдарынан және қышқыл қалдықтарынан тұратын күрделі зат не деп аталады?
Дина. Кышкыл. Кышкыл, тамаша. Мінекі екі кезеңді де артқа тастадық оқушылар, олай болса ұпай сандары. Үшінші кезең жорға. Жорға экран арқылы ұяшықтар тұр. Бір ұяшықта сіздерге дайындалған 5 сұрақ бар. Және де ойланып жауап беруге 1 минут уақыт беріледі. Олай болса, екі кезеңді қосқанда Дина 20 ұпай жинапсыз, сол себепті ереже бойынша бірінші болып ұяшық таңдаймыз. Қайсысы? 4-ші ұяшық. Көрейік 4-ші ұяшықты. жылы патша өкіметінің Ертіс бойына әскери бекіністер салудағы басты мақсаты. Хабарлы сөйлем қандай мақсатпен айтылады? Ілияс Жансүгіров қай жердің тумасы? Гипербола қай функцияның графигі? Географиялық қабық деген не? 1 минут уақыт. Жақсы? Бірінші сұрақтың жауабы Қазақ өлкесін жаулап алу, отарлап алу. Екінші сұрақтың жауабы хабарлы сөйлем, бір нәрсені хабарлау, жеткізу мақсатында айтылады. Ілияс Жансүгіров жетісу жерінің тумасы. Гипербола X куб функциясының графигі. География қабық дегеніміз табиғат кешені, яғни биосфера, атмосфера, гидросфера бәрі қосқанда географиялық қабық деп саналады. Ілияс Жансүгіров нақтырақ айтқанда қай облыс, аудан деген сияқты білесіз бе? Алматы облысы. 1 минут уақыт, 5 сұрақ, 4-еуіне дұрыс жауап беріңіз. Гипербола қай функцияның графигі кері пропорционалдық екен? Жақсы, жалғастырамыз. Кезек бізде енді екі кезеңді қосқанда 16 ұпай жинапты. Нартай қай ұяшық? 5-ші ұяшық. Көрейік 5-ші ұяшықты. Іс-әрекеттің себебін, мақсатын білдіретін тұрлаусыз мүше. Бауыржан Момышұлы қай жылдар өмір сүрді? Парабола қай функцияның графигі? 18-ші ғасырдың 2-ші жартысы қазақ-орыс саудасының белгілі орталықтары. Өкпенің тіршілік сыйымдылығы дегеніміз не? Уақыт. Бірінші сұрақтың жауабы толықтауыш. Екінші жауап 1909-1990 5 параболық жұп функцияның графигі болады. Төртінші сұрақтың жауабы 18-ші ғасырдағы ірі сауда орталығы Ақмола болып саналады. Ал өкпенің тіршілік сыйымдылығы дегеніміз өкпе деген қаншалықты ауа жұдалады, қаншалықты ауаны қорытып шығаралады деген ойдан. 5 сұрақ, 1 минут уақыт, 1-еуіне дұрыс жауап беріңіз. 1-ші сұрақтың дұрыс жауабы пысықтауыш. 2-ші сұрақ 1910-1982 жылдар екен.
парабола қай функцияның графигі? Квадраттық функция. Және де төртінші сұрақтың жауабы семей, өскемен, бұқтырма. Жалғастырайық, құрметті оқушылар. Кезек бізде шатаспасам бүлдіршін екі кезеңді қосқанда 8 ұпай жинады. Қай ұяшын? Бірінші ұяшын. Көрейік. Болат хан өлгеннен кейін аға хандыққа таласқан қазақ хандары. Сөйлем құрауға негіз болатын мүшелер. Жас партизандар кітабының авторы кім? Аргументке қосылғанда функцияның мәнін өзгертпейтін нөлден басқа сан. Лимфаның қызметі қандай? Бірінші сұрақтың жауабы Болат хан өлгеннен кейін бізде хандыққа таласқан Тұрсын және Есім хандар. Сөйлем құрауға негіз болатын мүшелер бастаушы және баяндаушы. Жас партизандар кітабының авторы Бауыржан Момышұлы. Аргументке қосылғанда оның функциясын мәнін өзгертпейтін бізде ол өсімше болып табылады. Лимфаның қызметі зат алмасудыр екен. Бір минут уақыт бүлдіршін. Бес сұрақ, біреуіне дұрыс жауап беріңіз. Бізде енді үш ұяшық қалды, оны Аяжан кез келгенін өзіңіз таңдайсыз. Екінші ұяшық. Көрейік. Оқиғаның қай шақта тұрғанын білдіретін сөйлем мүшесі. Дулат Исабековтың «Қарғын» романындағы 18 жасар қыздың аты кім? Тұрақты санның туындысы нешеге тең? Жоңғарлар Ташкент пен Түркістан қалаларын қай жылы басып алды? Заттардың оттекпен әрекеттесу реакциясы. Бір минут уақыт. Оқиғаның қай шақта тұратынын білдіретін сөйлем мүшесі ол шақты. Яғни осы шақта келер шақ Исабековтың «Қарғын» романында 18 жасар қыздың есімі Қарашаш, тұрақты санның туындысы 0-ге тең. Ташкент пен Түркістанда 1682 жылы басталды. Заттардың оттекпен әрекеттесу жану. Яғни химиялық реакция, жану реакциясы. Бірінші сұраққа қалай жауап бердіңіз? Шақты сөйлемдер қай шақта білдіретін мысалға? Осы шақ, кейінгі шақ, келер шақ деген сияқты. Шақты сөйлемдер. Бұл жерде енді сөйлем мүшесін айту керек болып тұр ғой. Қай шақта тұрған? Тұрлаулы баяндауыш. Бір минут уақыт, бес сұрақ, екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Екінші сұрақтың жауабы Бағила екен. Төртінші сұрақтың жауабы 1724-1725 жылы. Заттардың оттекпен әрекеттесу реакциясы тотығу. Құрметті оқушылар, үш кезеңді де артқа тастадық. Бізде соңғы кезең қалды. Бұл қазақ қазынасы. Салт-дәстүр, ырым-тыйымдар, шешендік сөздер, тағы да басқа осыған ұқсас сұрақтар қоям. Арасында мақалдың, мәтелдің жалғасы деген де бар. Ережесі екінші кезеңге ұқсас, бұлай айтуының себебі тетікті басып барып жауап береміз. Түсінікті ғой. Ал сәттілік. Тар пейілді кең емес. Кең пейілді кем емес. Нақыл сөзінің авторы. Да.
Нартай. Казакпи. Қарсыластар. Айыржан. Түлеби. Бұқар жырау айтқан екен. Жалғастырамыз. Құрбан айттың. Бір күн алдындағы түні қалай аталады? Нартай. Қадыр түні. Қадыр түні. Қарсыластар. Құрбан айттың. Бір күн алдындағы түні қалай аталады? Қандай түн? Арафа түні деп атайды екеміз. Жалғастырамыз. Қазақта ұзын сары деген тіркес қандай мағынаны білдіреді? Аяжан? Мысалға, аштық сондай болған кезде ол өтпейтін жыл ғой, мысалға, ұзын, ұзақ болды деген сияқты бұл жыл. Бұл жыл? Жоқ, бұл жыл емес. Бұл жыл ұзақ болған, ұзақ деген, ұзын сары деген, ұзақ деген сөз. Мағынан білді. Яғни жыл ұзақ жыл болды ұзақ. Деген бе? Иә, айт, жыл ұзақ. Ұзақ жыл. Қарсыластар. Ұзын сары деп. Яғни осы тіркестің қандай мағынаны білдіретін екенді керек болып тұр бізге. Жауап бар ма, оқушылар? Жауап жоқ болса, оқып өтейін. Қысқа азықтың таусылып, көктем келген шақты ұзын сары деп атайды екеміз. Жалғастырамыз. Ежелде батырлар жаугершілік заманында бастарын қорғап тұратын бас киімі қалай аталды? Бүлдіршін? Дулыға. Дулыға, бәрекелді. Киіз үйдің ағаш есігі қалай аталады? Нартай? Сықырлауық. Дұрыс, сықырлауық. Көшіп қонып жүргенде сүрет, құрт, ірімшік секілді азық түлікті сақтайтын ағаш тақтайшадан жасалған сандықша қалай аталады? Дина? Ұра. Сіптен. Қарсыластар. Ағаш тақтайшадан жасалған сандықша. Кебеже деп атаған екен. Адамның жаманын тауып алдыңыздар. Бірақ шөптің, құстың жаманын таба алмаған екенсіздер. Шөптің жаманы қарағоға, құстың жаманы сауысқан еді. Деп уәзірлерге қырғауыл мен шеңгелді тастатып, олардың орнына қарағоға мен сауысқанды алдырды. Үзінді қай шығармадан алынған? Нартай? Аяз би есімі. Тамаша, аяз би ертегісі. Дұрыс, қабылдаймыз. Мақалды жалғастырыңыздар. Еңбек ердің санаты. Еңбек ердің санаты. Бүлдіршін? Ат ердің қанаты. Қарсыластар? Жауап бар ма? Еңбек ердің санаты, білім ердің қанаты. Жалғастырамыз. Ауызбастырық дегеніміз не? Ауызбастырық. Ауызбастырық дегеніміз не болды? Жауап бар ма? Нартай? Біреу бір затты айтып қоймай үшін соған беретін. Иә. Yeah. Соған беретін бір. Енші шығар мүмкін. Сыйлық шығар. Сыйлық. Дұрыс айтасың. Енді жауапты қабылдаймыз. Бар күшіңді сынамай балуандармен күреспе деп кім айтқан? Қандай жырау? Бүлдіршін? Бұқар жырау. Қарсыластар? Нартай? Жемет жырау. Шал киіз жырау. Жалғастырамыз. Барымта дегеніміз қандай құқықтық дәстүр? Бүлдіршін? Барымта дегеніміз, яғни жана, бір елдің жана, адамдары келесі жақта барып, жана, аттарын немесе малдарын ұрлап алып келу салты барымтаға барып келеді. Дұрыс, бәрекелді. Қабылдаймыз. Ол немесе қыз балалардың
кішкентай кезінде шашын өсірмей. Нартай? Тұлымы. Қалай? Шаш өсірмей, қалдырып қойатын жері тұлым. Дұрыс, қабылдаймыз, тұлым. Сәбиді бесікке салар кезде төбегі тұратын тесіктен құрт, кәмпит, ірімшік, тәттілер өткізіп, тышты-тышты деп айғайлаған. Бұл ырым қалай аталған? Бүлдіршін. Тыштырма деп аталған. Тыштырма деп аталған. Бәрі келді, қабылдаймыз. Қара жуу дегеніміз қандай салт? Не, қалай? Қара жуу. Бүлдіршін? Егер бір елде, бір үйде жаңағы үй өртенсе немесе сондай бір жаман жағдайлар болған кезде, жаңағы көршілері, ауылдастары барып оған жаңағы көмектесуі қара жуу. Қарсыластар. Аяжан. Мысалға бір үйде жаңағыдай қыстық азық мал соған кезде солай айтама қара жуу деп. Жоқ, оқушылар, бұның дұрыс жауабы ас беріліп қайтыс болған кісінің жылы өткен соң қара жалауды алып отқа өртеген. Ол қаралы күндер аяқталды деген мағына берген екен. Жалғастырамыз. Жыл сайын ораза, айт кезінде арнайы ата-бабаларының аруағына құран бағыштап берілетін садақаның түрі қалай аталады? Нартай? Пітір садақа. Пітір, дұрыс, қабылдаймыз. Атқа міну үшін аяқ салып мінетін жезден. Нартай? Зенгі. Зенгі, тамаша. Топай дегеніміз не? Топай дегеніміз не? Бүлдіршін? Ауыл үлкендері бір жаққа кеткенде жаңа жастардың жиналуы ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Қарсыластар. Топай дегеніміз не? Нартай? Аттың жылқының жабыттарын бір емес ма? Жылқының емес. Үстіне қойтындар көрпесі ме? Жоқ. Топай дегеніміз сиырдың асығы екен. Үлкен асықтар болады ғой. Жақсы, құрметті оқушылар, қазақ қазынасы да аяқталды. Енді ортақ ұпай сандары және зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өткен үш оқушыны хабарлаймыз. Бүгін төрт кезеңді қосқанда 28 ұпай жинап, келесі кезеңге бірінші орынмен өткен Дина. Құтты болсын. 24 ұпай Нартай, жарайсың. Және де 13 ұпаймен бүлдіршін келесі кезеңге өттіңіз. Төрт кезеңді қосқанда Аяжан, сіз 11 ұпай жинапсыз. Сол себепті енді өкінішке қарай келесі кезеңге өту мүмкіндігі жоқ. Десе де сізге айтарым, алтын уақытыңызды бөліп, осы сайысқа қатысқаныңыздың өзі үлкен жетістік деп есептеймін. Үлкен рахмет сізге уақыт бөліп келгеніңіз үшін. Алдағы уақытта болашағың жарқын болсын. Ал құрметті оқушылар, сіздер дұрыстап тұрып келесі кезеңге дайындалып келіңіздер. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.